Я был қанша уақыт өтсе де тозбайтын, ескірмейтін ағаш ойыншықтар. Ең бастысы бала денсаулығымен қоршаған ортаға зияны жоқ. Отандық өнімді астаналық шеберлер осы шағын кәсіп орында жасап шығарады. Ендеше өндіріс барысымен танысайық. Шеберханада 60-қа жуық адам еңбек етеді. Олардың қолынан шыққан бұйымдар таңдай қақтырмай қоймайды. Қайың мен қарағайдан ойыншықтан бастап, жиһазға дейін бұйымның 20 шақты түрі жасалады. Әлеуметтік кәсіпорын болғандықтан қызметкерлердің 80% ерекшелігі бар жандар. Олардың көбі мұнда ешқандай қабілетсіз келеді. Өндіріс барысында өздеріне жақын, қолынан келетін істі үйреніп, білімін шыңдайды. Тіпті ағашты өңдеу сияқты ең жеңіл жұмыс түрінен бастап үйретіп, еңбекке баулаймыз. Басым бөлігі қазір өз ісінің шебері. Жұмыстан бөлек өмірлік бақытында осы жерден тапқандар бар. 2015 жылдан бері үш жұп отбасын құрды. Аға шеберханасы қарапайым станоктан тізбекті машиналарға дейін өте көп аппаратпен жабдықталған. Ұсталар мұнда ағашты өңдеп, кесіп, қолға жаңқа кірмейтіндей тегістеп алады. Балаларға арналғандықтан біз сапаға жұмыс істейміз. Ұсақ бөлшектер лазер қондырғысымен әзірленеді. Екінші топтағы мүгедек Сұлтан Қайыпов компьютерге өлшемдерді жүктеп, ағаш тақтаны күйдіріп отырып кеседі. Бастысы қалыңдығы 6 мм-ден аспаса болғаны. Тіпті аталмыш құрылғының көмегімен бұйымға ою салып, жазу-жазуға болады. Мен уже 6 жыл істеймін. Мен ағаштан түрлі мебельдерді кесем. Оларды кескенде, кейін оларды бірге жиналады, сосын құрылады, сосын мебель жасайды. Менің манау міндетім жай ғана кесу. Жұмысты өте жақсы көремін. Ағаштан мебель жасау өте ұнайды. Ағаш бөлшектер кезең-кезеңінен өңделіп отырады. Ұсақ бұйымдар егуге арналған қағазбен әбден тегістеледі. Содан соң шеберлер дайын элементтерді мұқият құрастырып жабыстырады. Ол үшін қос компонентті желім қолданылады. Ойыншықты балалар ата-аналарымен бірге қалаған түске бояй алады. Біз қазір дайын бұйымдар тұрған бөлмедеміз. Бұл балаларға арналған конструкторлар сериясы. Барлық бұйым өте жеңіл. Конструкторлардың ең кішкентайы 47 бөлшектен тұрады. Ең сұранысқа ие ойыншық 200 элементтен тұратын мына жүк көлігі. Ол бала бақшадағы бүлдіршіндер үшін таптырмас ойын. Себебі балалар топпен ойнай алады, оған қоса инженерлік қабілеттерін шыңдауға болады. Цехта балаларға арналған жиһаз өндірісі де жолға қойылған. Мектепке дейінгі ұйымдардың тапсырысымен айына 200-ге жуық ойыншық пен жабдық жасап шығарады. Кәсіпорын Павлодар мен Екібастұздағы түзету колониясындағы 20 шақты адамды да жұмыспен қамтып отыр.